Атырау маңындағы көлде жарты тоннаға жуық балық қырылып қалды. Уылдырық шашуға кірген балықтар жайыққа жете алмай таяз суда қайырлап қалған. Ал іргедегі тегін олжаны көрген тұрғындар ескертуге қарамастан оларды шеліктеп жинап алып кеткен. Бүгінде 3 тоннадай балық құтқарылып өзенге жіберілді. Жасанды канал қазылды. Нәтижесінде көлге балықтардың шығуы тоқтады. Бұған біз ішінде қорқатын ештеңе жоқ. Бұдан басқа тағы да басқа көлдер бар жоғарыда. Қызылжар дейтін көліміз бар, қадағалап отырмыз толықтай. Бізім жаңағыдай 8-ші ауыл дейтін көлдер бар. Маған кірмеген балық соған барып кіріп уылдырығын шашатын болады. Қазір біз мына бөгеміз, бөгіп болғаннан кейін қалған балықты, бойындағы балықты тірілерін құтқарып осы жайыққа қайтадан жіберуге жұмысын жасаймыз.